Тарынды жастарға даңғыл жол Қазақстанның стратегиялық институты қабырғасында жас сарапшылар бас қосты. Қазақстанның болашақ келбеті бағдарламасы аясында білім алған жастар осыған дейін қауымдастық құру, мәлімет жинау, оны талдау бойынша тәжірибелерін шыңдаған болатын. Әлеуметтік, саяси, экономикалық, халықаралық бағыттар бойынша білімдерін толықтырды. Жетекші сарапшылар мен ғалымдардан дәріс алды. Бас қосуда жас сарапшыларға білім беру хабының сертификаттары табысталды. Кездесуге Астана, Алматы, Тараз, Семейдегі жоғары оқу орындары, ғылыми орталықтар мен мемлекеттік орган Қазір дарынды жастар арасында бәсекелестік жоғары. Бағдарлама жалғасын табады. Оған қатысушылардың жасын 40 жасқа дейін көтердік. Бүгінгі таңда 30 адамды оқыттық. Олардың арасынан 15-ін іріктеп гранттар беретін боламыз. Жұмысқа орналастыру бойынша да қолдау көрсетеміз. Ғылыммен ғана айналыспай қоймай, бұл жерде ағылшынша айтсақ нетворкинг деген нәрсе бар. Ол яғни жас сарапшылардың ортасында пікір алмасу, неше түрлі проблемаларды көтеру, соның шешу жолдарын іздеу. Бұл мектептің бізге, жалпы маған ғана емес, жас сарапшыларға берген көмегі зор деп ойлаймын.